Ислам Байрамуков Қазақстан еркін күресінің шебері. Ел мәртебесін биік тұғырлардан көрсетіп жүрген палуан. 2000 жылғы Сидней Олимпиадасында төрткүл дүниенің палуандары білек сынасқан ойында күміс жүлдеге ие болып, көк туымызды көкке көтерген болатын. Қайырлы кеш, құрметті көрермен, сіздердің алдарыңызда Self-Made. Бүгінгі біздің қонағымыз еркін күрестен Сидней Олимпиадасының күміс жүлдегері, еліміздің еңбек сіңірген спорт шебері Ислам Байрамуков. Ислам мырза, қош келдіңіз, кеш жарық, көңіл-күйіңіз қалай? Өте жақсы, Аллаға шүкір, бәрі де жақсы. Ислам мырза, бүгінгі таңда барлығының қоятын сұрағы, сіз немен айналысып жүрсіз? Спорттан кеттіңіз ба? Әлде ары қарата дамытып жатырсыз ба? Енді өмір бақи спортта жүре бермейміз ғой. Енді спорт деген ол кішкен тай қана мезгіл уақытта бітеді кетеді, әттеген ай. Дегенменен 3 олимпиада ойындарына қатыстым. Ол 12 жыл болады. 12 жылдың ішінде ол үлкен бір оның ішінде көп еңбек етесің, тер төгесің, ылғайтам керек болса да қан төгесің. Енді соның арқасында енді біраз биік дәрежелерге жеттік. Осы спорттың арқасында танымал болдық елге. Әрине осы біздің егемендік алғаннан бастап ел біздің спортшылар осы олимпиада ойындарына қатысқаннан бері біраз үлкен биік жетістіктерге жеттік. Құдайға шүкір, жетістіктеріміз мықты, өте жақсы. Бүкіл әлемге Қазақстанның қандай ел болғанын паш еткізді. Біздің спортшыларымыз әнұранымызды ойнатып, көк туымызды желбіретіп, біздің спортшылар осы біздің елімізді бүкіл әлемге айтып отырмын ғой, танымал болу үшін үлкен үлесін қосты. Соның ішінде болған кішкентай ғана өзім қосқан үлесіме соған үлкен бір не ұстанамды өзіме. Үлкен бір құрметпенен қараймын бір жағынан. Сондықтан сол қазіргі заманда енді үлкен спортпен қоштасқанымен, бірақ күніге жаттығу жасаймыз, шынығып тұрамыз. Осы жас палуандармен осы оған қоса осы спорттың ардагерлері келіп ылғи келіп біздің осы бізбен бірге бәріміз жаттығу жасаймыз. Сол білгеніміз осы жинаған тәжірибемізді осы жастарға үйретіп, үлгі ретінде кеңесімізді айтып сөйтіп өмір сүріп жатсың. Оған қоса осы биыл Алматы қаласы мәслихатына депутат болып сайландық. Сондықтан қазіргі енді оның алдына тек қана өзіме, отбасыма, бала шағама жауап беретін болсам, қазір енді үлкен бір аймақтың несін атқарамыз. Яғни қазір Ислам мырза саясатта жүр, иә? Иә. Бір жақсы бір сөз бар ғой, сен саясатқа қатыспасаң, ерте кешке саясат саған өзі келеді деп, сондықтан біз де келіп қалдық соған. Ислам мырза, бүгінгі таңда сіз есімін ел білетін азаматсыз. Яғни біршама жетістіктерге жеткен жансыз, иә? Сіз үшін жетістік деген не ол? Енді жетістік ол нағысы соңғы түбі ғой. Бірақ оның алдын айтып отырмын ғой, оған жету үшін бірталай белестерді бағындырасың, біраз қиындықтарға да ұшырайсың. Біздің енді жеке бір осы спортымызды алып қарайтын болсақ, спортта мысалы күрес болғаннан кейін жарақатқа ұшырап қаласың, ол көп, өте көптеген бір нелер, жай адамдарға көрінбейтін бір нелер, жағдайлар көп болады. Соның бәрін өзің жеке басымен оның әйтеуір төзіп, айтып отырмын ғой, тек қана осы төзім, одан кейін алдына қойған мақсат соған жету. Сол айтамын, енді біріншіден еңбектің арқасында жетеді адам. Үлкен жетістік ол, айтып отырмын, ол жетістік бірден бола қоймайды, аспаннан келіп түспейді. Оған жететін де бар, жетпейтін де бар. Сондықтан тек қана осы алдына үлкен мақсат қойып, соған тек қана жаппай еңбек етіп, күні түні соны ойлап еңбек етіп, соған тек қана жететіндер. Сол жетістік. Ал енді қазіргі таңда біздің көрермендер, яғни халқымыз сізді бір беделді спортшысы ретінде біледі, иә? Ал осы спортқа дейінгі Ислам мырза қандай болды? Енді жастайын, кішкентай кезімнен енді бізде ол кезде басқа кеңес одағы кезінде, ол кезде енді ауылда өскеннен кейін ауылда енді осы спортпен шынығатын аса көпті емес ондай жағдай. Бір болғаны бір күрес бар, болмаса алаңға шығып бір допты береді де, сонымен азаннан кешке дейін жүргенің шамы бұрқыратып сол жерде. Сондықтан енді күрес болғаннан кейін кішкентай кезімнен сол күрес маған өте жақын болды. Сол күреспенен бірінші осы 5-6 класстан содан бастадым, айналыстым. Оның алдында енді ауылдың баласы болғаннан кейін ауылда тұрғаннан кейін ауылда мал ұстаймыз, мал жайлауға шыққаннан кейін сол жерде бүкіл ауылдың аймақтың балдары жиналады. Сол жасы келген, көзші, салмағы бірдей келетін, бойлары келеді, сол бізді күрестіреді, жұлыстырады, төбелестіреді. Одан кейін мынандай бір нелеріміз бар, отырып көкпар тартатынбыз, есекке отырып, иә, сондай кішкентай содан бастадық, иә. Содан кейін атқа да мініп, аттарында шауып, атпен бір бәйгеге шығып, ат жарыстырғанда құлап қолымды сындырып алған болатын 4-класта. Сондай бір оқиға, сол елдің баласындай менде ешқандай не айырмашылығы жоқ.
аспаратқан ешқандай нем қабілетім жоқ, бірақ елмен бірге сол кішкентайдан сол неге қатыстым, содан кейін аудандық жарыстар, сосын облыстық аймақ жарыстарға қатыса бастадым. Сондай сабаққа барамын, сабақтан келемін, әкешіме көмектесемін, сабақтан келіп мал жайлаймын. Қандай отбасынан шықтыңыз? Ата-анаңыз жайлы айтып берсеңіз. Енді біріншіден әкеміз ол марқұм болып кетті 2003-те ол кісі. Ол кісі енді олар қиын кездерде өсті, олар мысалы Сталиннің репрессияна ұшыраған халықпыз біз, Қарашай халқы. 1943 жылы нағыз осы ноябрь айында, 2 ноябрьде осы келіп, осы Қарашай халқын осы вагондарға тиеп, осы Қазақстанға аударған болатын қоңыздар. Сол кезде нағыз суыққа келіп түскен кезде, сол кезде шешеміз, анамыз дүниеге келген сол жолда. Сол кезде қандай жағдайды бағанағына осы әңгімені айтып, айтқан болатын, қазіргі заманда не бүкіл кір жуатын машина дайын, анау машина дайын, мынау машина, соның өзінде де адамдар бір наразылығын білдіріп отырады дейді. Сол анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, бала асыра алмайды, баланы тәрбиелей алмайды, сосын баласын тастап кететіндер бар дейді. Ол не деген масқара, біздің кезімізде дейді бағана шешем, анам айтып жатыр. Осындай талай қиыншылықтан өстік дейді. Баланы киіндіретін, тіпті бір бала бірдеме жегізетін, тамақ табылмайтын кездері болды дейді сол кезде. Сондай бір қиыншылықтан кешкен қиын кездер. Соның өзіне бой бермей қанша 9-10 бала, 15 бала өсіріп өндірген болатын. Сол кезде күйеуі қайтыс болып кеткен, соғып кетіп қалған. Сондай қиыншылық жағдайда өскен. Соның өзіне әр балаға тәрбие беріп, білім алдырып, мамандығын алдырып, сол кезде сондай бір тәрбие өсірген кездер болды. Сондай бір нелер болады да, бір-бірін салыстырып келіспейтін нелер. Сондықтан айтам, біздің халық сондай халық. Келіп осында әкеміз сол кезде кішкентай бала болып келген. Осы жерде Қазақстанда өмір сүріп, мектепті бітіріп, одан кейін осы Талғарда техникум барып бітірген болатын ол кісі, ауыл шаруашылығы. Одан кейін бұдан барып неге? Ол кезде Ленинград, қазір Санкт-Петербург, ол жерде ол ауыл шаруашылығы институтын бітіріп, келіп қайтадан осы біздің ауылда жұмыс істеген болатын ол кісі. Талай жұмыс істеді, ол беделді, танымал кісі болды ауданда, бәрі сыйлайтын еді біздің әкемізді. Елге өте жақсы несі, жақсы етін, көмектесетін, қолынан келіп тұрмайсын, әйтеуір аямайтын әрқашан. Одан кейін анамыз енді өмірбақи 4 ұл, 1 қыз. Анамыз үйде отыратын, сол балаларға қарап өмірдің нағыз сондай бағасын білетін кісілер, айтып отырмын ғой. Сол кісінің ақыл кеңесін тыңдаймыз да жүреміз, сөйтіп жүреміз. Біріншіден сол кісіден барып ақыл сұраймыз, пікірімізді айтамыз, қалай мына осындай шешім қабылдау керек, осыны қалай ойлайсыздар деп анамызбенен пікірімізді айтып, ол кісінің ақыл кеңесін тыңдап, сондай бір шешім қабылдаймыз. Қай жақтың тумасыз сонда? Жамбыл облысы. Жамбыл облысы. Туып өскен жеріңіз, яғни Жамбыл. Кішкентай ғана аймақ, мектебі бар, роддом бар, ауруханасы бар, бәрі болатын сол кезде. Сол жерде перзентхана дейді ғой қазақшасы. Қазір перзентхана, сол жерде өмір келген болатын. Мен сол кішкентай кезімде сол апамыз сол жақта тұратын. Сол кішкентай ғана осы каникул болған кезде барып сол жерде кішкентай кезім сол жерде, бала кезім сол жерде өтті. Одан кейін енді мектеп барған кезде осы Луговой, ол кезде Луговой, қазір Тұрар Рысқұлов ауданы. Иә. Несін ауыстырды. Қазір Құлан, ол кезде ескі ежелгі заманнан бері сол кезде Құлан қала болып тұр. Құлан қала. Сол қазір ғана Құлан деп атап қойған. Ол кезде Луговой, қазір Құлан. Сол ауылдан шықтық. Бізді ауылдан айта кететін болсақ, бүкіл әлемге әйгілі Абсент атымыз бар. 1960 жылы Рим қаласында өткен Италияда олимпиада жеңімпазы. Сондай бір сәйгүлігіміз бар. Абсент. Оған қоса Ермахан Ибраимовты бәріңіздер білесіздер. Әкелеріміз бірге, Сағи аға мен біздің әкеміз, олар бірге сөйтсе, бала кезінен сол интернатта бірге жатып, бір бөлмеде жатып, сол жерде армандап жатады екен. Келешекте не болады екен, қандай өмір сүреді екен деп. Міне көрдіңіздер, құдайға шүкір, ол кісінің отбасынан олимпиада чемпионы шықты, біздің отбасынан осы күміс жүлдегер шықты. Қандай замандар. Одан кейін оған қосатын болсаң, Ақжүрек Таңатаров, Ақыртөбенің тумасы, ол да Луговой ауданы ғой. Қазіргі заман осы неде Риода өткен олимпиада ойындарында дзюдодан Елдос Смит. Ислам мырза, енді әрбір адам үшін ата-ана деген ол биік тұрған тұлға, иә, біз үшін. Сіз әрбір өзіңіздің сөзіңізде жаңа бағдарламамыздың басында да ата-анаңыз аузыңыздан түспейді. Яғни бұл сіздің біздің қазіргі жастарға деген көрсеткен өзіңіздің үлгіңіз ба? Әлде ақыл-кеңестердің барлығы жайында сіз өзіңіз жастарға жеткізгіңіз келе ме? Бұл дегенің енді біздің енді
ата-бабамыздан келатқан мұсылман өзіміз ұлтымыздың еліміздің салт-дәстүрі үлкенді құрметтеп қошамет ананың 9 ай бойы құрсағында айнап көтерген дінде былай айтады ғой ол Мекке қажылыққа арқаңа көтеріп алып келгенсе парызыңнан құтыла алмайсың деп сондықтан тағы да оған қосатын болсақ ананың аяғында жәннаттың кілті дейді жәннаттың есігі сондықтан ата-анасын құрметтеу әрқашанда ол деген үлкен қасиет өйткені тағы да мынандай бір жақсы сөз бар бізде қарашайда да бар қазақта да біз бір түріктес ел болғаннан кейін өлмесең де бір қартаймайсың ба деген сондай бір несі бар мағынасы бәрібір осы қазіргі заманда осы қандай әке шешеңе қандай құрмет көрсетесіз келешекте осы балаңнан өз балаңнан көресің сондықтан бәрібір түбі бала тәрбиеген отбасы құраған адам түбі не екені адам әбден жас жетіп жатқан кезде сол кезде алдына келіп сен өзі сені қарайтын сол бала тәрбиеу бұл үлкен мағынада екен терең мағына екен ол түбі қазір енді осы зейнеткер үйлер андамында естіп қаламыз барып қариялар сол тапсырып кетеді деген ойға адам ой сана сезіміне кірмейтін нәрсе ғой былай алып қарайтын болса не болса да әйтеуір жастар соларға деген осы сүйіспеншілікпенен қарап сондай ыстық ықыласпенен қарап соларға кішкентай ғана оларға көп не керек емес қой сол мен айтамын бірінші ол парыз бірінші парыз әке шешеңе қарау әрине олар құрметтеу керек әрқашан ал енді сіз осы спорт жолына келген кезде келген шағыңызда ата анаңыз қарсы болған жоқ па балам жоқ бір дұрыс мамандық таңда спорт деген ол жай қалатын нәрсе деген әңгімелер болған жоқ па енді неше түрлі әңгімелер пікірлер айтылды бірақ олар бірдей қолдады мен спортпен шұғылданғанымды бірақ әкеміз андамда айтып қоятын болады ей сен сабағыңды дұрыс оқы ертең сен спортшы боламын деп мені асырамай ақ қой деп сен сабағыңды дұрыс оқы деп сөйтіп айтатын ол кісі ылғи сондай болды соң бірақ мен жарыстарға ылғи шығып жарыстарда жеңімпаз болып жүлделі орынға ие болып қайтамын сол кезде енді қуанатын ол кісілер бірақ соның өзінде бірақ дұрыстап оқы сабағыңды дұрыстап оқы сабағыңды жіберме деп сөйтіп ылғи айтатын әкеміз сіз үшін тәрбиенің бастауы деген ол не енді тәрбие деген отбасынан басталады бір жағынан ол ең жақсысы адам ішкі рух дүниесі осы имандық жолынан дұрыс тәрбие алса міндетті түрде айта аламын үлкен жауапкершілік өз басыма алып ол адам дұрыс жолден таймайды кішкентай кезінен сондай тәрбие алған адам өйткені өсіп келе жатқан бала қазір не көп мысалы теледидарың болсын көшеге шықсын неше түрлі былық әңгімелер көп одан тоқтататын отбасынан алатын тәрбиесі деңгейде осы отбасынан жақсы үлгі тәлім алған жерден сол жерде мен ойлаймын сол сондай тәрбие көрген бала ұл болсын қыз болсын ешқашан дұрыс жолдан таймайды сол ең бастысы ең дұрыс сол ал басқасы енді оны бола жатар өмірде балалық шағыңызға саяхат жасасақ өзіңіз бұзық балалардың қатарына жаттыңыз ба енді спортпен айналысқан енді адам баласы болғанда бәрі болды ұрыстық төбелестік жұлыстық ондай да болды жалпы басқа көшенің балалармен барасың да футбол ойнайсың осындай келісесің болмай барады бір жерде бір болып қалған кейбір сөзге келіспей қалған бір шешімге келіспей қалып сол кезде немен бітеді төбелеспен бітеді иә тым тырыс содан кейін енді солармен бара барып оны бәрімен достастырып жақсы қарым қатынас жақсы болып кетті бірақ айтып отырмын көше көше бөлінетін едік қой футбол болсын одан кейін тағы басқа ойындар болсын қыстың күні хоккей қазіргі бір таңғалатын ауылды жерде кейбір кезде аралап шығамын көшеде хоккей ойнап жатқан балалар көрмеймін ғой бос уақыт болса тіпті бірден көшенің балалары атып шығушы еді көшеге бәрі құйылатын иә yeah. сол кезде ай анау ауырып қалады ау суық тиеді ау әке шешесі ешкім шықпайды ғой қарамайды бәрі біледі сол жерде ойнап жатқанын сондай ол да бір үлкен не ғой жаттығу деп айтсақ болады кішкентай кезімізден ол кезде теледидардан осы аса көп көрсетпейді спорт трансляциялары өте аз анда мұнда не болмаса бірақ соның өзінде де ол кезде газет көп оқитын едік кітап оқитын едік қазір енді ғаламторда бәрі ашып қалсаң бәрі бар ғой ғаламтор бірақ соның өзіне де қызықпайды жас балалар көбісі әрине ол міндетті түрде осы әлеуметтік жағдай жағынан енді қарастыру керек оны қазір жастар жас балаларға қолжетімді болу керек осы спорт әр не қай түрі болсын қолжетімді болсын өйткені көбінесе осы біздің осы үлкен спорттағы дәрежедегі үлкен дәрежеге жететіндер осы ауыл аймақтан шығатын балалар
қарапайым балдар. Ал қол жетімді болу үшін не істеу керек? Мемлекет тарапына жағдай жасалу керек, біріншіден. Ол да енді қазіргі біз енді бізде елімізде одан да ол да жасалып жатыр, бірақ оған қоса тағы да бір айтып отырмын ғой, тағы да оны жағдайды қарастырса, оны өте жақсы болар еді. Жетіспеушіліктер бірақ та өте көп. Кемшіліктер бар, әрбір жас ел болғанымен, бірақ сонда да жұмыс көп, шын айтса жасайтын жұмыс көп. Сондықтан енді ауылға барғаннан кейін сөз ауылдың тұрғындары, сөзді жаттықшылары, мұғалімдерімен әңгіме айтамыз ғой, сөз айтатындар бар, айтып қалатындар бар, сол қандай проблемалар бар, сол қандай проблемалар шешілетін сол жолдарын айтады кейбір өздері дұрыс нелерін. Сондықтан оларды дұрыстап ауыл жерлерге көңіл көбірек аудару керек. Өйткені көбінесе шығатындар сол жақтан. Бәріміз мысалы алып барсаңыз үлкен Үлкен спортты болсын, жоғары жақта өкімет басқарып атқан ағаларымыз, бәріміз түбі шыққан жері ауыл. Ауыл. Сондықтан ауылға дұрыстап жақсылап қарау керек. Дұрыс айтасыз. Ал Ислам мырза, өзіңіз өмірде қандай әкесіз? Мен ешқандай аспаратқа ештеңке жоқ, бірақ бірден тәртіпті жақсы көремін. Қатал тәрбиелейсіз бе? Жоқ, қаталдық ол керек емес, қаталдығына, бірақ оның әрбір нәрсенің бір несі бар. Қазір тіпті осы жастармен мен байқайтын осы өзің бір құрдасыменен бір сөйлессең, сондай өз-өзіне сезім несі болады да, өзіне адам сенеді. Кейбір кезде еркіндік пайда болады. Еркіндік пайда болады, кішкене сана сезім басқаша болады. Оны бірде егер қателік болса, оның қателік үшін мысалы қазір бала мысалға дұрыс баға алмай келсе, оны баяғыда біз қорқатын едік үйге қайтуға. Мен де қорқатынмын. Иә, қандай қандай қазір бір үйде бір таяқ жейін бе әлде қандай бір ұрыс естісең де бол деген не ғой үлкен. Ол кезде жауапкершілік өте үлкен болады. Әрине. Қазір бала екі алды ма, үш алды ма, тіпті баға алмады ма, бес алды ма, олар ешқандай несі өзгермейді олар. Бірақ бір жағынан ол да дұрыс. Оның тек қана онымен жақсылап тұрып айтып отырмын, құрдас сияқты сөйтіп сөйлесу керек, иә, пікір алысу керек, онымен дұрыстап бері қарай ашылса бала, сол кезде ойлаймын ол өмірде де сондай бір өз-өзіне бір сенетін сондай бір еркіндік пайда болады деп ойлаймын. Ал енді біздің білуімізше сіздің ұлыңыз сіздің жолыңызды, яғни сіздің жолыңызды басып келе жатыр спортта. Біздің естуімізше. Енді қазір әлі аса үлкен емес, 9 жаста ол, 3-ші класта оқиды. Бірақ кішкентайынан мен жаттығу өзіммен бірге алып баратын, сол кезде жүреді, аунап, жұлысып. Қазір енді қазіргі кейбір әдістер үйреніп алыпты, өткенде барып енді балдармен күрестіремін ғой. Сондықтан енді қазір аса қатты қинамай, бірақ жақсы көретін көріп тұр. Сондай бір шеберлігі бар, сол күреске деген сондай бір несі. Бірақ спортта келе жатқан жолын сіз қолдайсыз. Сол жол таңдайын десем, ешқандай менен кедергі жасамайды. Бірақ біріншіден білімге. Білімге. Яғни сіздің де әкеңіз айтқандай, бірінші сабағыңды оқы, сосын спортпен айналысы. Жетістікке жеткен спортшыларды қарайсаң, көбінесе олар мектептерде жақсы оқыған болатын балалар. Барлығы ақылды, иә? Ақыл керек қой оның, мысалы қарсыласыңның несін ойлайтындай, ақыл керек оны. Ары қарай алдыңа жоспар қою үшін, ол жоспарға жету үшін не керек? Адам оқу білу керек біріншіден. Сіз отбасы жайында көп айта бермейсіз. Оның себебі неде? Мүмкін қазір менің бағдарламамда сіз айтқыңыз келмес, бірақ та енді себебін айтып жіберсеңіз. Жеке өмір болғаннан ол жеке өмір болу керек. Оны бүкіл елге жариялап, оны айта бергеннен ешқандай несі жоқ. Енді мен оны қалай немен салыстырамын? Қазір енді не көп ғаламтор. Өмірбаян адамды білмей, таймай тұрсаң да несіне қарап қалсаң, ол бүкіл несін салуға болады. Қай жерде тұратын, балалары қай мектепте оқитын, қандай тағам қалайтын, қандай киім киетін, қандай машина айдайтын, қайда барып демалатын бәрін білесіздер. Бәрін біліп отырады. Иә, оны ешқандай бақылау да ешқандай қажет етермес. Сондықтан айтып отырмын, мен өзім тек қана жеке басым болып, ойым, пікірім, ол менің жеке өмірім, сондықтан мен оны жариялаймын. Құпияда ұстайсыз, иә? Айтып жатады ғой, отбасылық қағида. Яғни сізде отбасылық қағидаңыз бар ма өзіңіздің ұстанатын? Бірінші, отбасы құрардың алдында бізге неке құяды ғой. Сол жерде бәрі айтылған. Неке деп айтып отырмыз, иә? Яғни осымен барлығы? Осымен барлығы айтылды. Осы сіздің өміріңіз. Соны сақтану керек, кейбірі бізді ұмытып кетеді ғой оны. Не болып жатқанын білмейді, мағынасын білмейді мысалы. Дұрыс айтасыз. Бірақ ол жерде міне, некесі қиды ма, бітті бүкіл әлемге, бүкіл жұртшылыққа жариялады деген сөз. Мынау отбасы құрып деген. Сондықтан сөзі ұстану керек сөз. Отбасы деген ол жаратушыға жаралы нәрсе ғой, жаралы нәрсе. Ажырасу деген өте қатты тиеді екен. Иә, ұнамайды. Алла тағала сүймейтін нәрсе, ең де сүймейтін нәрсе ажырасқан кезде. Рухани жағынан сауатсыздықтан бастап, сол бірінші әсерін білдіреді сондай. Бірақ әрбір отбасының жеке бір несі болады.
құпиясы болады. Сіздің ұлтыңыз басқа? Қарашай. Бірақ сіз өзіңіз қазақтың дәстүрлерін сақтанасыз ба? Әрине сақтанамын. Осы елде дүниеге келген, осы туып өскенім, осы жерде айтып отырмын, осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Қазақстанның азаматымыз. Қазақ тілін меңгергенбіз. Енді ауылда тұрғаннан кейін енді көбінесе көршілеріміз қазақтар болып, кешке мал жайлап, балалардың тамақтандырып, жуындырып, ондан кейін бір үйде әйтеуір көршілер жиналады. Келеді, әңгімесін айтады. Самауыр шайын бұрқылдады, әңгімелерін айтады. Одан кейін өлең айтады. Онда тыңдап отырамыз, неше түрлі өлең. Содан кейін осы қыстың күні қазіргі міне соғымның уақыты келе жатыр. Сол әрбір үйге барып дәм татып жүреді. Ешкімнің дарбазасы есігі кілт төгілмес, құлыптау емес, ашық. Әрқашан да барлық заманда келе салды, ай шайын қояды, несін отырады, әңгімесін айтады. Сондай бір неде өстік та біз, сондай заманда. Кең. Қалай білмеске дейсіз ғой дәстүрлерін? Қалай білмеске, қалай білмейсіздер оны. Өйткені одан кейін қазақша әкеміз өте жақсы көретін. Қазақша концерт өте жақсы көретін, өлеңдер жақсы көретін. Қазақша аспаптарда ойнайтын, домбыра, гармон болсын, қобыз болсын. Кішкентай кезінен сондай өнер жақсы сүйетін кісі болғанда ол кісі. Соның әлі күнге шейін сол кісіден маған не қалып кеткен ғой деймін, сол сіңіп кеткен сол кісі. Мен де сондаймын. Яғни әкеден балаға беріледі деген осы, иә? Тәрбиемен, қанмен, күнделікті өмірмен берілетін дәстүр. Ал енді сіз қазақ тілінде еркін сөйлейсіз. Соның арқасында енді халық сізді өздері қатты сыйлап, қазақ тілін жақсы меңгерген деп жатады, иә? Сіздің балаларыңыз қай тілде сөйлейді? Енді ол енді көбінесе орысша сөйлейді, орысша оқиды ғой. Бірақ қазақшасын оқиды, қазақ тілін оқиды. Одан кейін өзіміз ана тілімізді үйретуге тырысамыз. Иә, сол тілін, иә. Одан кейін ағылшын тілін оқиды. Қазір не көбісі ағылшын тілін меңгеріп алғанда өз тілінде көбісі білмейді, сөйлемейді. Мен айтамын, ей, ұялам дейді. Ей, неге ұяласың? Ағылшын тілінде сөйлеуге ұялмайсың ғой деймін. Ұялмаймын. Өз тілін, ана тілінде сөйле. Ұялма. Яғни күреске деген қызығушылығыңыз неше жасыңызда пайда болды? Мен айтайын, оның бастамасы былай болды. Енді бірінші кластан, енді бірінші жаттықтырушым көрші болып тұрдық біз. Негізі сонда Нұрманбеттер отбасылы, ол бірақ былтыр ол кісі өкінішке орай қайтыс болып кетті, ауырып ол кісі. Сол отбасына ылғи олар спорт жақсы көретін олар негізі. Еркін күрес болсын, былғырға қолғап киіп алып сол кезде бокс жасатын едік, футбол ойнаймыз, қыстың күні хоккей ойнаймыз. Көрші болғаннан кейін солармен жүріп, солардан үлгі алып сөйтіп спортқа қызығып кеттім мен кішкентай кезімнен. Одан кейін 1980 жылы олимпиада ойындары болды Мәскеу қаласында. Оны білмеймін ол кезде. Мен бірінші ме, екінші класта оқимын. Сол кезде бір күні бүкіл көршілеріміз біздің үйде жиналып отырып телевизорға қарап. Бізді білмейміз, бізді қосылып олар қайтса, сөйтсек олимпиада ашылу салтанаты жүріп жатыр. Соған қарап, одан кейін репортаж көре бастады. Ол кезде мен өте қатты қызығатынмын, боксқа қызығатынмын ол кезде. Ол кезде білесіздер, бәрі бүкіл ауылдың тұрғындары бәрі Серік Қонақбаев қашан шығады деп күтіп отырады. Содан басталды бізге деген спортқа деген сүйіспеншілік. Сол кезде сондай бір дәрежеге жетсем бе деп сол кезде сондай армандарым отыратын кішкене, сонда қызығып кеттім спортқа деген. Ауылда енді ондай онша-мүнше жағдай жоқ. Сол бар болғаны күрес, бірақ күрес соның енді айтып отырмын ғой, күресті өте жақсы көремін кішкентай кезімнен. Бірақ бокс болса мүмкін бокс кетіп қалатын еді шығармын сол кезде, кім біледі. Бірақ күрес болғаннан кейін күреске кіріп кеттім, содан бастады күрес спортқа деген сүйіспеншілік. Сондықтан кейбіреу айтады ғой, бізді осы азиялық ойындарды өткіздік қысқы. Қазір осы құдай қаласа 2017 жылы студенттердің арасында университетте өтеді. Бірталай спорт кешен ғимараттар салып жатыр. Ол деген сондай жақсылық дүниеде, оны көрген бала, ол жарыс көрген бала ертең әрине осы спортқа деген көзқараушылығы, одан кейін салауатты өмір салтына насихаттау өте жақсы дүниелер бұл. Ол дүниеге бұны ешкім алып кете алмайды. Ол халықтың несіне қалады. Сондықтан оны дұрыс түсіне білу керек, бағалай білу керек, қолдану керек дұрыстап. Біріңіз бар. Менікі сондай басталды. Кішкентай ғана репортаж, кішкентай ғана теледер қара ниетте көрсетеді. Соны көріп, спортқа қызығушылық содан басталды деген спортқа деген. Бірақ ауылда алып барсаңыз, ауылда ешқандай жағдай жоқ ол кезде. Спортпен шұғылданады. Айдала, көшеге шығамыз. Мал баққанда шығамыз да, айдала тұрсамыз, төбелесеміз. Одан кейін мектептің бір спорт залы бар. Келеміз де сол жаттығудың алдына анау нелерімізді төсейміз, матрас сол кезде шаң деген негеден шығып кетеді. Соның өзінде ол жуынатын душ жоқ. Әрине. Сонда үйге барамыз да жуынамыз.
жуынбайтын кездеріміз де болды, сол кезде шаршап жатып ұйықтап қалатын. Бірақ анамызды қоймай тұрғызып, жуындырып, су қайнатып, тазикпен жуындыратын еді. Сондай болған, сондай жағдай болды. Ең алғаш осы боз кілемге шығып, осы бір спорттағы сенімділікті сезген сәтіңіз, осы мен жеңіске жетемін деген сәтіңіз қай кезден басталды? Енді әрбір ненің мезгілі болады. Кішкентай кезімізден ауылда бастаған кезде, сол кезде өзім ойлайтын, ол кезде КСРО құрама командасы, мысалы Америка құрама штаттары, мысалы палуандармен кездесу болады. Соған қарайында өз салмағы, ол кезде 47 келі, 48 келі салмағым. Сол кезде қарайында, сол кезде әлемдік төрт дүркін чемпион Сергей Корнилов күресіп жатыр екен сол кезде. Ересектердің арасында. Сол кезде ойланып тұрмын, 7-ші класта оқимын. Ай, мен мынаны күрессем ұтып қалатын шығармын деп сол кезде ойланамын сөйтіп. Сонда өз өзіме сондай не еді сезімді. Одан кейін 8-ші класты бітіргеннен кейін келіп Алматы облысы Қажымұқан атындағы спорт мектебіне келіп түскен болатын. Сол жерге келсем, сөйтсем біздің ауылда істеп жүргеніміз жаттығуымыз ешқандай не екен болып тұрмайды екен. Бұл екі мезгіл күніне, оның арасында сабақ оқисың. Енді екі мезгіл жасаған адам шаршайды, ол кезде ешқандай не жоқ. Сағат 10-да құлаймыз, ұйықтан сағат 7-де тұрғызады. Күні түні сол 3 жыл сондай бір неде. Бірінші үйрене алмай жүрдім сол кезде. Тіпті құжаттарымды жинап қашып кеткен күн болатын сол кезде ауылға шығып. Бірақ сондай бір сол кезде ойланғаным, құжаттарымды жинап, киімдерімді жинап, ол кезде автобусқа отырып, қанша 8 сағат жүреді. Ауылға жеткенше көзім іліне алмады. Ойланып кеттім, қайғырып кеттім де, соны неге істедім бұл? Өзім өкініп келатырмын соны істегеніме, қашқаныма. Өкініп келатырмын. Ауылға келіп түстім, бірақ сондай ойменен түстім. Кейін қарай қайтамын деп. Үйге келіп едім, үйден қарсы алды, мен жақсы қарсы алды, неге келдің, неге үйттің деп. Бірақ өзім дайын тұрдым, ал енді кейін қарай қарасың барма, барам дедім. Бір күні айдалаға шығып кеттім, ол кезде үйде малды қайттан үйге отырайын десем, үйде ешқандай не жоқ. Жарайды, мен айдалаға шығып кеттім да, малды жайлап. Сол кезде айдалама келсем, осы қанша бір 10 күн алдында кетіп қалған ғой. Келсем, анау мен айдалам қабылдамайды мені. Ағаштарым тұр, шөптерім тұр, малдарым кейін қарай бұрылады да маған қарамайды маған. Сондай бір елестейтін мен, сен неге үйттің, неге мынандай шешім қабылдадың деп, неге қайтып келдің дегенде. Сондай анаға қараймын, ештеңе қабылдамайды мен сол кезде. Табиғатты ғой, табиғат қараймын, сондай бір сезім болды менде 8-ші класта. Яғни қайтып оралу керек деген, иә? Иә, оралу керек. Кешке келдім де, киімдерімді қайтадан жинадым да, автобусқа отырып қайтып келдім Алматыға. Міне, осы күнге. Сол сәтте сізге қалай қарады? Неге сен қайтадан оралдың, қашып кеттің дедің ғой деп? Жоқ, өйткені мен сөйтсем, мен ауылға кетіп баратқан кезде бері қарай ағам шығыпты. Мен осы қайтатынын білген ба, сезген бола, келсе жатып тұрушы айтыпты ол кісіге, оны қайтарыңдар, балам берім маған қайтарыңдар, соның өзімен қайтарыңдар деп. Сөйтіп қайтар алып келіп, ол кісінің қолына табыстап, Ушанов Олег Жанович дейтін кісі бар, қазір де бар, мұғалім, тәрбиеші, еңбек сіңірген жаттықтырушы, еркін күресте. Сондай болды. Болмысынан палуандылық байқалып тұратын кейіпкеріміздің бар арманы спорттың биігін бағындыру. Сол арман жетелеп, спорт мектебін бітірген соң Қазақтың дене шынықтыру институтына түсті. Көптеген жарыстарда, осы олимпиадаларда сіз жеңістерге жетіп жаттыңыз. Қандай қиыншылықтарға өзіңіз тап болдыңыз? Сондай сәттер болды ма, қиыншылықтар кездескен алдыңыздан шыққан? Былай болды. 1998 жылы үлкен земді ауырып, неге ұшырап қалдым, операция ұшырап қалдым, жарақаттанып. Сол бір жыл өтпей тағы да сол аяғымды қайтадан жарақат, тағы да екінші операция жасауға мәжбүр болдым сол кезде. 99 жылы. Олимпиада ойындарына 2000 жыл болатын, бірақ жыл қалды. Сол кезде айтып отырмын ғой, жарақатынан құтылып, операция жасап, 2-3 ай өтті ма, сол бірден жарысқа қатысып кеттім. Уақыт аз. Өйткені іріктеу жарысқа қатысу керек 2000 жылы. Содан қатысып кеттім. Сол кезде жаттығу былай тұрсын, осы кілемнің үстінде, боз кілемнің үстінде жүруді жаңадан үйрендім. Сондай сәттер болды. Өйткені айтып отырмын ғой, анау неге ұшырап қалғаннан кейін өте қиын болды. Ол былай тұрсын, одан кейін оны бітіріп, енді жарайды, енді сапарым сәтті болды. Олимпиада ойындарына барып, жүлделі орынға ие болып қайтқаным. Одан кейін
спортты бұрай жұп, иығым да ауырып қалдым. Иығым ойнама болып кетті, оған да тағы да операция жасау керек болды. 11 рет жасап алдым. Былтыр енді одан кейін оған да уақыт аз болып, 2004 жылы олимпиада ойындарына қайттан құлап, ол қайттан иығым шығып кетіп, оны қайттан емдеу сондай не болды да. Былтыр барып, оны қайттан бардым да Германияға сөз операция жасатып кеттім. Құдайға шүкір, бәрі жақсы бітті. Сол спорттың арқасында бір талай неге сондай бір қиыншылықтар болды. Ол кезде сондай бір ойлар туындайды. Енді болған шығар, енді болды ғой деп, енді жақындарың, туыстарың айтады, сонда енді жететін шығар, енді бір жетістікке жеттің, енді осыны өз-өзің қинап қайтесің деп. Бірақ ол деген біріншіден өз-өзіңе де өз-өзің жеңу. Сондай мақсат. Мәселе бір не, қайда болса бір биіктікке, бір жүлделіні алуға емес, ол кезде бізде мақсат қой болды. Мынаны жеңіп шығу, өз-өзіңді жеңу. Ары қарай, алдыға қарай қадам басу. Соменен жүріп, әйтеуір емделіп, өз қалыпына келтіріп, сол кезде жарыстарға қатысып, жарыс ұтып, іріктеу жарыстан өтіп, олимпиада ойынына барып қатысып, бірақ ол кезде сәтсіз болды. Неге десеңіз, қайтадан кішкентай уақыттың ішінде несін дұрыс пайдаланбай, қайтадан жарақат болып, ойнамалы болып кетті де, содан кейін ешқандай неге тоқтатып қойдым. Содан кейін тоқтадым, үлкен спортпен қоштастым. Былай бізді алып қарайтын болсаң, бізді жанкүйерлерге, мысалы, теледидардан қарайды, тек қана сол жағын көреміз де біз. Кілеңге шығып, жеңіп жатқан кезде әлде анда марапаттау несін салтанатын рәсімін көріп, ары жағында көрінбейді де қандай нелерден, қандай қиындықтардан өтіп жатқан ол көрінбейді. Ол айтып отырмын, қазіргі болып жатқан жағдай бізде мысалы бүкіл ақпарат құралдары бүкіл әлемде қазір мысалы осы тыйым салынған дәрілерге мысалы сондай бір нелер көп болып кетті ғой қазір халықаралық спорт комитетінің атынан ол көп не болып кетті. Сондықтан енді бір жағынан алып қарасаң оны кінәлі спортшылар кінәлап бермеуге енді оларда несі неде жоқ шығар енді, бірақ соның бір олардың басқа жағын алып қарайтын болсақ қандай бір қиыншылықтан өтеді, денсаулығын құртады, жас уақыттарына ешқандай неге не қылмай тіпті бүкіл уақытысын соған бөледі, спортқа бөледі, соған арнайды. Кейбір кезде оны жарайды, оны үлкен жетістікке жетіп жатқандар бар, жетпей қалғандар не болады сонда? Көбісі енді баяғыда әлеуметтік жағдайда олар өмірде ешқандай өзінің орнын таба алмай қалады, кейбір кезде ішімдікке беріліп кетеді, одан кейін қылмыс жасап кететіндер бар. Құдай кешсін ол бауырларымызды. Енді көрдіңдер ме, сондықтан ол спорт деген оңай емес, ол тек ол әрбір заманда ол стресте жүретін нәрсе ғой. Спорт деген жарысқа қатысу, одан кейін биік дәрежедегі мысалы оқу жаттығулар болып жатады, сол кезде ол деген үлкен стресс. Өз өзіне сенбейтін адам, өз өзін ары қарай ұстай алмайтын адам оны биік белестерді бағындыра алмайды. Спорт деген ол үлкен шыдамдылық қой, жаңа сіз айтып жатсыз иә, сабырлық керек. Осындай үлкен белестерге жету үшін қандай қасиеттер қажет? Ең бірінші еңбекқор болу керек. Біріншіден ең былайша айтқанда ең қандай не бастысы керек, тек еңбекқор болу керек, шыдамдық болу керек, төзімділік, ішкі сана сезім, дүниең, рухың биік, оған биік болу керек әрқашан. Онда да тек қана еңбектен емес, білектің күші емес, айтып отырмын ішкі дүниең. Қазіргі спорт әділетсіз деп айтып жатады. Енді оны тек қана бірден сөйтіп кінәлай беруге болмайды. Спорт болғаннан кейін, адам баласы болғаннан кейін болады ондай жағдайлар, өз басымызда да талай өтті. Бірақ оны онымен күресу керек. Оған тек қана сен айтып отырмын ғой, тек қана өзіңнің алдыңа қойған мақсат соған жету. Ешқандай әділетсіздік, одан оған қосады алаңдату, одан кейін жарақаттанып қалады адамдар көбісі. Ең қиыны сол. Айтып отырмын ғой, алдыңа қойған мақсат соған жету керек. Ешқандай мынадай қиындық туындамау керек саған. Өз өзіңе сену керек. Әкешеңнің сенімін ақтару керек. Ақтай білу керек. Әрине, бүкіл ауыл аймақтарын күтіп отырады ғой. Айтады ғой, біздің осындай үкіліміз, осындай баламыз бар. Сондай бір жауапкершілік болу керек адамда. Үміт күтіп отырған халықтан, иә? Әрине. Енді айтып отырмын, сен еңбек ет, талпын, бірақ бұйырған нәрсе ешқайда кетпейді. Бәрібір. Бірақ сынып қалған, жарты жолда тоқтап қалу, қолды иесі алу, ол деген дұрыс емес. Жылдар бойы жиған тәжірибесі мен шеберлігін жас спортшылармен бөлісіп, бүгінгі таңда шәкірт тәрбиелеп, жаттықтырушы қызметінде тізгіндеп жүр. Балармен бала сияқты, дос сияқты сөйлеседі. Бірақ спортпен қатысқан кезде ол өте қатал, жақсы үйретеді. Сондықтан да ағайдан көптеген чемпиондар шыққан. Ол кісінің бізге беріп жатқан
тәлімдері, жаңа техникалар өте жақсы. Жастарға да, үлкендерге де, кіші үлкендемей, бөлмей қарайтын адам. Исламаға сияқты адамнан жаттығу алып, тәлім-тәрбие алып жүргеніңізге қуаныштымын. Ал қазіргі таңда сіз жаттықтырушысыз, иә? Өзіңіздің шәкірттеріңізден не талап етесіз? Бірінші айтатын мақсат былай айттым. Чемпион болмасаң да, нағыз еліңді, жеріңді сүйетін азамат болуың керек. Біріншіден сізді айтып отырам. Одан кейін сізге саған үйреткен әдіс, осындай білектің күшін жай тұрған адамға қолданбау керек деп біріншіден айтам. Өйткені барлық адамды сыйлау керек, құрметпенен қарау керек. Енді болмай баратса, әйтеуір қалжыңдап айтатын ба, болмай баратса, бұрылда қаш, жетіп алсын. Кәсіби жаттықтырушы болу үшін қандай қасиеттер керек? Біріншіден, өзі таңдаған жолыңды сүю керек. Сол жолда тоқтамай, енді қазіргі семинар дейді, анау дейді, тәжірибе алмасу бар, білім алу керек, тоқтамау керек. Мен бәрін білем деген адам бітті, ол деген ары қарай өспей, тоқтап қалды. Ислам мырза, үлкен рахмет сіздің бүгін менің бағдарламаға келіп, ашық әңгіме айтқаныңызға. Сіздерге тек қана табыстар тілейміз. Сіздермен бірге болған Self-Made бағдарламасы және де мен Диана Ахметова.